Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы базалық ауысулар. Заттың кристалдық және аморфтық күйлері. Қарастырылатын сұрақтар. Кристалл симметриясының элементтері, кристалдардың және кристалдық жүйелердің классификациялары. Элементариясы, кристалдардың физикалық типтері. Кристалдағы ақаулар, қатты денелердің жылусыздығы, дион тип заңы. Кристалдар атомдар, иондары және молекулалар периодты түрде құрылысып, реттілікпен орналасатын қатты денелер. Кристалдық тор кристалдағы атомдар, молекула немесе олар иондардың кеңістікте периодты түрде реттілікпен орналасуы. Заттың кристалдық күйі бөлшектердің ретпен орналасуына байланысты сипатталады. Табиғи кристалдарға бағытталған көп қырлы заттарға тәрізді шектелу элементтер бар. Оларға заттар, қабырғалар және бұрыштар бар. Заттар көп жақты кристалдарды шектейтін жазықтар. Қабырғалар сол жазықтардың кеңістік жоқтары. Екі қиылысқан жазықтық екі жақты бұрыш түзейді. Қырлардың қиылысу нүктесі төбе. Кристалдардың шектелу элементтері бір-бірімен Эйлер формуласына сәйкес келетін заттықпен байланысты. Яғни H қосылған E тең R қосылған 2. Мұнда H кристалдағы жақтардың саны, R қырлар саны, ал E төбелер саны. Енді кристалдардың симметриясына келетін болсақ, жалпы симметрия деп материалдық бөлшектердің кристалдардың қырларының, жақтарының және төбелерінің заңды орналасуы. Кристалл немесе оның элементтері белгілі бір симметриялық өзгерістер енгізгенде, немесе оны құрғанда бір-бірімен сәйкес келсе, оны симметриялық деп атайды. Кристалдардың симметрия мүшелеріне симметрия жазықтығы, симметрия осі, симметрия центрі жатады. Кристалдардың симметриясы геометриялық элементтер арқылы айқындалады. Симметрия центрі кристалдардың бір-біріне тең әрі параллель қарама-қарсы жатқан екі жағының дәл ортасынан өтетін нүкте. Симметрия центрі деп аталады және ол нүктеден өткен кез келген сызық екі тарапта да тең қарама-қайшықта өзіне тән тепе-теңдік нүкте кездестіреді. Егер кристалдардың әр жақтары өзіне сонымен қатар олар теріс орналасқан тұрына қарамай параллель болса, онда қарастырылған кристалда симметрия центрі бар. Мен экрандағы суретке қарайтын болсақ, екінші суретке. Ал бұл симметрия центрі жоқ. Б симметрия центрі бар бұл суретте. Бұл суретте мыстың купрысының кристалы, ал бұл суретте алты жақты гексагондық пирамида. Бұл жалпы екінші сурет көп жақтылардың симметрия центрлерін көрсетеді. Симметрия жазықтығы ол әрбір затты айна қатесіз теңдікті бөлікке ойша бөлетін жазықтық. Симметрия жазықтығы бірағы символикасы бойынша әрпімен, ал суретте қос сызықпен белгіленген. Егер де белгілен кристалда симметрия жазықтықтар көп болса, оның белгісінің алдында сан көрсетіледі. Кристалдарда симметрия жазықтығының, яғни саны, бірден бастап 7-ге дейін және 9 болады. Яғни экранда суретте көрсетілген. Мысалы, симметрия жазықтар ең көп фигура бұл куб, онда 9 симметрия жазықтығы болады. Кейбір кристалдарда симметрия жазықтығы мүлдем болмайды. Енді біріншіден тік бұрышты параллелепипедтің 3 симметрия жазықтығы болады. Екіншіден текшенің 9 симметрия жазықтығы болады. Ал төрттік вертикальді, бір горизонтальді, бұда 4 диагональді. Яғни суретте көрсетілгендей 4 текшенің экрандағы суретте симметрия жазықтықтары көрсетілді.
кристалды ойша жүргізілген жүзсіз төңірегінде айналдырғанда оның бірдей бөліктері бірнеше рет қайталанатын болса, ал 3600 айналғанда фигура толығымен өзімен сәйкес келсе, осы сызық симметрия өсі деп аталады және эллардың белгісі. Кристалдағы екі симметриялық жазықтықтың түйіскен жері симметриялық осі болады. Симметрия осі эллардың және ДО белгілерімен белгіленеді. Фигураны өз-өзімен сәйкес келтіретін ең аз айналдыру бұрышын элементарлық айналдыру бұрышы деп атайды. Симметрия осьтің дәрежесі элементарлық айналдыру бұрышының 3600 градустағы санын пи, 360 градустағы санын пи көрсетеді. Енді кристалдар. Бұл белгілі балқу температурасы бар, кристалдық құрылымы бар физикалық денелер. Кристалдар анизотропты, яғни физикалық қасиеттері бағытқа тәуелді болады. Кристалда жарықтың таралуы жылдамдығы, жылытқышты серпімділігі басқа бағытқа тәуелді болады. Кристалда атомдар кеңістікте қатаң тәртіппен орналасып, кристал торын құрайды. Кристалдар белгілі бір бұрыштармен орналасқан жазық бұрыштардан тұратын болса, монокристал деп аталады. Егер кристал өте ұсақ кристал жиынтығынан тұратын болса, поликристал деп аталады. Кристал формының типтері: молекулалық, ионды, ковалентті және металлдық болып бөлінеді. Экранда осы кристалдардың құрылымдары, бөлшектер арасындағы байланысы, сонымен қатар балқу температурасы, байланыс беріктігі, электр өткізгіштігі, механикалық қасиеттері көрсетілген. Енді молекулалық кристалдықты. Мына суретте йодтың кристалдық құрылымы бейнеленген. Тор түйінінің түйіндерінде йод молекулалары орналасқан, сондықтан тор молекулалық, ал күйі қатты заттың өзі молекулалық кристал деп атайды. Молекулалық кристалдың түйіндерінде полюссіз молекулалар орналасады. Олар бір-бірін қалай ұстап тұрады. Молекулалық кристал торы бар күрделі заттар. Мұндай құрылысы бар күрделі заттарды білесіздер. Мысалы, мыс, кристалдық су, құрғақ мыс, кристалдық көмір қышқыл газы, сахароза. Мұндай заттардың кристал тор түйіндерінде молекулалар орналасады. Иондық кристалдарға келетін болсақ, оларда аттас зарядталған иондардың электростатикалық әсерінің нәтижесінде түзіледі. Кристалдың иондық моделі әрбір ионның максималды жағдайда аттас зарядталған иондармен қоршалуы нәтижесінде түзіледі. АВ құрамды кристалдар үшін иондық радиустың қатынасы иондардың координациялық санын құрайды. Иондық кристалдың торды тұздар және сілтілерде иондық байланыстың еріктігіне байланысты иондық кристал торы заттардың балқу температурасы жоғары және қатты болады. Кристалдық торға катион мен анионды қоршайтын аттас немесе иондар саны координация саны деп аталады және коэффициентімен белгіленеді. Ең жиі кездесетін координация саны 4, 6, 8 және 12 суреттегісі. Олар нақты кристалдық құрылыммен, яғни иондардың мөлшеріне байланысты, иондардың торда түйінделу түріне қарай және басқа факторлармен анықталады. Мысалы, аз тұзы кристалында натрийдің оң ионы ішінде, калийдің хлордың теріс ионы ішінде координация саны 6-ға тең болады. Енді металдық кристалдарға келетін болсақ, металдық байланыс деп, металдық торда металдардың оң зарядталған иондары мен валенттік электрондардан тұратын электрон газының арасында пайда болатын химиялық байланыстайды. Және бізде суретте көрсетілген. Металды кристалды заттарда мыс, алюминий, қорғасын, темір жатады. Олардың ішінде төмендегідей топты құрылы центрлі кристалдық тор деді. Енді ковалентті кристалдар. Ковалентті кристалдарға заттарға мысал ретінде алмаз және кварц кристалдарын жатқызуға болады. Алмаз кристалдарында әрбір көміртегі атомдары С басқаларымен сигма байланысты. Ал кварц кристалында силициум 2 әрбір кремний атомдары
силиций, 4 байланыс түзет. Ал әрбір оттек атындар 2 байланыс түзет. Кавалентті кристалды заттарға мысалы ретінде алмаз, кварц кристалдарын жатқызуға болады. Алмаз кристалдарында әрбір көміртек атындары басқалармен 4 байланыс түзеді. Енді кристалдарға ақаулар, немесе оларды кейде дефектілер деп атаймыз. Құрама тұрақты заттар, дальтониттер деп, ал құрама ауыспалы заттар, пертолиттер деп атайды. Құрама тұрақты заттарға молекулалық құрылысты заттарды жатқызамыз. Себебі молекуланың құрамына қарай ондағы атомдардың құрылысын анықтауға болады. Атомдарды және ионды құрылысты заттарды анағұрлым тұрақты немесе ауыспалы құрамды заттарға жатқызуға болады. Мұның басты себебі кристалдағы нүктелік ауытқулар ол энтропиялық фактор, яғни дельта С 0-ден артық қосылыстың құрамының ауыспалы болуының әсерінен жүзеге асады. Кристалдың дислокациялануы. Кристалдардың дислокациялануы дегеніміз жазықтықты бойлай жақын маңда орналасқан атомдардың сипатының бұзылуы. Кристалл торларында ақаудың пайда болуы. Барлық атомдар минималды энергетикалық жағдайда болатын идеалды кристалдар еш уақытта кездеспейді. Кристалдардың идеалдарында ауытқулардың екі түрі бар: тұрақты және уақытша. Уақытша ауытқулар кристалдарға механикалық, жылулық және электромагниттік ауытқулардың әсерінен кристалдар арқылы тез бөліктердің ағыны арқылы жүзеге асады. Кристалл торлардың ақаулары. Кристалдардың периодтық құрылымы өзгеруі, нақты кристалдардың идеалды модельден айырмашылығы атомдардың жүйелі орналасуының бұзылуында болып табылады. Ақауларды төрт типке бөлеміз. Бірінші бөлік нүктелік ақау, яғни қатты денелер қыздыру нәтижесінде жылулық ақаулар. Жылдам бөлшектерді сәулелендіруде радиациялық ақаулар, химиялық қоспаның стихиометриядан ауытқуы, пластикалық деформацияда пайда болады, яғни бұл шұрқи ақау мен френгель ақауы. Келесі ақаудың түрі бұл сызықтық ақаулар, немесе оны бір өлшемді деп те атайды. Периодтық бұзылуы бір рет өлшегенде толық өлшемдердің арақашықтығы үлкен параметрлерге созылып жатады, ал қалған екі өлшемде параметрлерін өзгертпейді. Сызықтық ақауларға дислокация, микросызаттар жатады. Келесі көлемді ақаулар. Бұлар микробостықтар және басқа фазалардың қосылуы. Олар кристалдардың өсуіне немесе кристалдарға әсерлердің нәтижесінде пайда болады. Мысалға, балқыту кезінде үлкен сандар кристаллизация түзіп, екінші фазаның үлкен бөлшегінің түсуіне алып келеді. Келесі беттік ақаулар. Беттік ақауларға кристалдардың сыртқы беті, микрокристалдар мен субкристалдардың шекаралары, жазық дислокациялардағы атомдардың орналасу ретінің бұзылуы жатады. Нүктелік ақаулардың экрандан біреуінің мысалын көрсетіп кетейік. Міне, көріп отырғаныңыздай кристалдардың құрылымының бұзылуы әрбір жайылмайтын нүктесінде болады. Мұндай ақаулардың өлшемдері үш өлшемде бір немесе бірнеше атом аралық арақашықтықтағы шамадан асырылмайды. Нүктелік ақауларға вакансиялар, орын басу және түйін аралық кірме атомдары жатады. Яғни мына жерде міне бірінші суретте көрсетілгендей кірмелі алмасу атомдары 2 мен 4-те бұл вакансиялар, 3-те тоже кірме ену, 5-те вакансия және түйін аралық ақау, 6-да алмасу және ену атомдары. Яғни бір атоммен басқа атом алмасқа. Қатты денелердегі бөлшектер бір-бірімен әсерлесу энергиясы минималды мәнге ие. Белгілі тепе-теңдікке сәйкес бекітілген болады. Мұндай жағдайдағы бөлшектердің негізгі қозғалу формасы тепе-теңдік орнының қасында тербелу болып есептеледі. Тербеліс амплитудасы атомдар арақашықтығының елеусіз бір бөлігіне тең болады. Тербеліс бағыты үздіксіз және ретсіз уақыт барысында өзгеріп тұрады.
Философтың классикалық теориясында бір текті қатты денелер бір-бірінен тәуелсіз бірдей жиілікпен тербелетін бөлшектер жинағы деп қарастырылады. Әрбір бөлшек еркіндік дәрежеге ие болғандықтан, әрбір еркіндік дәрежеге орта есеппен кинетикалық және потенциалдық энергия тура келеді. Сондықтан әрбір тербелетін бөлшектің орташа энергиясы 3 кт-ға тең болады. Онда бір мол заттың энергиясы маған тең болады. Не тең 3 кт n Авогадро. Бұдан 3 рт екендігі белгілі. Бұл формуланы температура бойынша дифференциалдасақ, көлем тұрақты болғандағы қатты дененің малярлық атомдық жол сыйымдылығын ала аламыз, яғни сб дененің рт бойынша тоңдысын дифференциалына тең болады, одан 3 р пайда болады. Бұл заңды эксперимент арқылы 1819 жылы Дюлонг Ти дәлелдеген. Сондықтан бұл теңдеу Дюлонг Ти заңы деп аталады, яғни сығының 3 р-ге тең болуы. Осымен біз бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, кристалл симметриясының элементтерін арсап көрсетіңіз. Екінші сұрақ, ұяшықтар дегеніміз не? 3-ші сұрақ, кристалдардың қандай физикалық типтері бар? 4-ші сұрақ, Дюлонг Ти заңын жазыңыз. Осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.